Мәдени тақырыптарға ойыссақ, қазақты танытқан Әуезов әлемі. Мұхтар Әуезовтің 125 жылдық мерейтойына орай өмірі мен шығармашылығына жайында Потанин мұражайында көрме ұйымдастырылды. Толығырақ келесі бейнематериалда. Жылжымалы көрме Семей қаласынан келген. Салтанатты ашылу рәсіміне облыстық мәдениет және тілдерді дамыту архив ісі басқармасының өкілдері де қатысты. Әуезовтің 125 жылдық мерейтойына арналған бір шараның куәсі болып отырмыз. Енді Мұхтар Әуезовті бүкіл әлемге танылған жазушы ретінде білеміз және жазушының шығармаларын миллиондаған оқырмандар танысып біліп қызыға оқуда. Сондықтан биылғы жылғы осы мерейтойға Павлодар облысы мәдениет мекемелері болсын, білім мекемелері болсын бірлесіп үлкен іс-шаралар жоспары бекітілген болатын. Қазақта Абай мен Мұхтарды бөліп жаруға болмайды. Оған бірнеше ғасырдан сыр шерткен Абай жолы роман эпопеясы куә. Сондай-ақ мұражайда Мұхтар Әуезовтің 125 жылдық мерейтойына орай өмірі мен шығармашылығына жайлы құнды жәдігерлер қойылды. 60-қа тарта фотосурет, қолжазбалары, жазған хаттары, сонымен қатар сол жазушыларымыздың ойлары Мұхтар Әуезовтің еңбектері жайлы. Сонымен қатар ол Әуезовке қатысты, Мұхтар Әуезовке қатысты өзінің заттар жәдігерлер әкеліп отырмыз. Өзінің киімі осы 60 жылдығында арнайы осы Абай елінде болып, сол кездегі өзінің мінген ерін әкеліп отырмыз осы көрмеде. Жазған хаттары, қолжазбалары, әр жылдарда шыққан, баспадан шыққан Абай жолы эпопеясының еңбектерін. Сонымен қатар Әуезовтің 5 сыныптық училищеде оқыған оқулықтары, Үндістанға барған сапарына келген кәде сыйлары, әр жылдарда шыққан медальондары бар. Көрмен тамашалауға келген жастар, студенттер жақсы әсер алғанын жеткізді. Абайдың жолын жазып кеткенін бәрін білеміз, яғни ол үшін бір біз үшін ол өте маңызды. Біз одан бөлек тағы өзімізге көптеген мағлұматтарды алдық. Одан мынауын ұстап кеткен, қолданып кеткен, киген киім-кешектерін көрдік, тамашаладық. Ұстаған ыдыс-аяқтарын, өзі ұстап кеткен ұялы телефонның печат машинасын көрдік, ет оқымын, және ол бізге мұра етіп қалдырып жазып кеткен кітаптармен таныс болдық. Айта кетейік, Семейдің жылжымалы көрмесі Ертіс өңіріне 4-ші мәрте келген, ал осы жолғы көрме мамырдың басына дейін Павлодарда болады. Самал Қалиқызы, Алексей Мехедов, Ертіс ақпарат.